Сәлем, достар! Бизнес үшін пайдалы төлемдер жасағыңыз келе ме? Керемет! Бизнеске арналған онлайн банк мобильді қосымшасында цифрлық карта ашып, жарнаманы, үй жайларды жалға алуды, іс сапар шығындарын және компанияның басқа шығындарын кез келген жерде және кез келген уақытта төлеңіз. Бастау үшін онлайн банк мобильді қосымшасындағы өнімдер бөліміне өтіңіз. Төменде сіз бизнеске арналған карталар бөлімін табасыз. Цифрлық карта тармағын таңдаңыз. Әп сәтте шығару үшін картаға тапсырыс беру түймесін басыңыз. Деректерді толтырып, картаны рәсімдеу түймесін басыңыз. Дайын! Құттықтаймыз! Карта 1 минут ішінде ашылады. Енді сіздің бизнес шығындарыңыз үшін цифрлық карта бойынша барлық операциялар сізге қолжетімді. Цифрлық картаны Apple Pay, Samsung Pay және Google Pay қызметтеріне қосып, ыңғайлы төлем құралын пайдаланыңыз.